сәлеметсіңдер ме оқушылар? Қазақ тілі сабағы 6-шы сынып. Күнделікті сабақтарды үзбей жіберіп алмас үшін каналға міндетті түрде тіркеліп алыңыздар. Бүгінгі 6-шы бөлімнің 1-2 сабағының тақырыбы су, табиғат құбылысы деп аталады. Төмендегі сұрақтарға назар аударайық. Бірінші сұрақ: су ұғымымен қандай сөздерді байланыстырасың дейді. Су ұғымымен теңізді, өзенді, көлді, бұлақты, жаңбырды, мұзды, қарды, адамдарды, жануарларды, сонымен қатар барлық өсімдіктерді байланыстыруға болады. Келесі екінші сұрақ: судың адам, жануарлар, өсімдіктер тіршілігіндегі маңызы қандай? Сусыз адамдар да, жануарлар да, өсімдіктер де өмір сүре алмайды. Су тіршілік көзі. Кез келген жаны бар тіршілік өмір сүру үшін күнде су ішуі керек. Сондықтан да бұл судың адам, жануарлар, өсімдіктер тіршілігіндегі маңызы өте зор болып саналады. Келесі үшінші сұрақ: өз ойыңды бірнеше тірек сөздермен жинақта дейді. Бізде су деген ұғым берілген, осыған бірнеше тірек сөздер жазуымыз қажет. Оған балықтарды жазуға болады, себебі балықтар сусыз өмір сүре алмайды. Олар құрлықта өмір сүруге жаратылмаған, сондықтан олар суда өмір сүреді. Келесі су дегенде өзен, теңіз, жаңбыр, тіршілік көзі, су ішу, жуыну үшін де бізге су қажет. Сондықтан да осы сөздерді тірек сөздер ретінде қолданылды. Келесі бірінші тапсырмада мәтін берілген, яғни мәтінді тыңдауымыз қажет. Аудио тыңдалымды тыңдап болғаннан кейін екінші тапсырмаға назар аударамыз. Өз пікіріңмен бөліс. Судың су бу, су бұлт, су жаңбыр, су қар, су мұз қалпына енуінің себебін және осы қалыптағы олардың тіршілік үшін маңызын түсіндір. Ең алдымен судың буға айналуы, бұлтқа айналуы, жаңбырға, қарға, мұзға айналу себебін мынада диаграмма арқылы түсіндіреміз. Судың температурасы жылы болса, буға айналады. Бу жиналып бұлтқа айналады. Бұлттан сосын жаңбыр жауады. Ал егер судың температурасы суық болса, бұлттан қар, немесе температура суық болса, су мұзға айналады. Мінекей осындай диаграммадағы көрсетілген себептер арқылы түсіндіруге болады. Енді осы судың және басқа да берілген сөздердің тіршілік үшін маңызын түсіндіруіміз қажет. Бұл бұлттың пайда болу үшін маңызды. Бұлт жаңбырдың жауы үшін керек. Ал жаңбыр өсімдіктің өсіп, өзен-көлдердің суы таусылып қалмау үшін керек. Қар жердің бетін суықтан қорғау үшін, ал мұз судың астында жылы температура сақталу үшін маңызы зор. Яғни қыстың күні теңіздердің, өзендердің бетінде мұз жатады. Бұл мұздың қату себебі судың астындағы тіршілік иелеріне жылы температураның сақталу үшін маңызы зор екендігі айтылып тұр. Келесі үшінші тапсырмада суреттер берілген. Суреттерге мұқият қара, не байқадың дейді. Бірінші суретте бұлт мен, сен, ол деген сөздер жазылып тұр. Онда бір ғана тамшылар ғана тамып тұр. Және өзеннің бойымен ғана кетіп бара жатыр. Ал екінші суретте бұлттан біз, сіз, олар деген жазу тұр. Яғни көпше түрдегі барлық адамдар туралы айтылып тұр. Онда жаңбырлар көп деп жауып тұр. Және ондағы судың көлемі бірінші суреттегі судың көлеміне қарағанда көбірек. Яғни мынадай тұжырым жасауға болады. Бірінші сурет бойынша: мен, сен, ол жалғыз адам. Ол бір тамшы сияқты және одан тек кішкентай өзен ғана пайда болады. Екінші сурет бойынша: біз, сіз, олар бірнеше адамдар. Олар нағыз жаңбыр тамшысындай көп және одан үлкен көл пайда болады. Келесі тілдік бағдар. Тақырыбы есімдік. Зат есім, сын есім, сан есім сөздерінің орнына жүретін сөздерді есімдік деп атайды. Есімді қай сөз табының орнына қолданылып тұрса, сол сөз табының сұрағына жауап береді. Мысалы, мен жазбаймын өлеңді ермек үшін. Авторы Абай Құнанбаев. Кім жазбайды? Мен жазбаймын. Бұл зат есім. Бұл ұрыста біз жеңеміз. Авторы Әбіш Кекілбаев. Қай ұрыста? Бұл ұрыста, яғни бұл сын есімге жауап береді. Келесі мысал: хакім біраз ойланып отырды. Авторы Ерғалиев. Қанша ойланып отырды? Біраз ойланып отырды. Бұл сан есімге жауап береді. Яғни есімдік қай сөз табында жүрсе, сол сөз табының сұрағына жауап береді. Есім сөздердің орнына қолданылатын есімдіктердің мағыналары бірдей болмайды. Есімдіктер мағыналық ерекшеліктеріне қарай 7 топқа бөлінеді.
Біріншісі жіктеу есімдігі, екінші сілтеу есімдігі, үшінші сұрау есімдігі, төртінші өздік есімдігі, бесінші белгісіздік есімдігі, алтыншы болымсыздық есімдігі, жетінші жалпылау есімдігі. Есімдіктер құрамына қарай дара және күрделі болып бөлінеді. Дара есімдік бір сөзден жасалады. Мысалы, сен, ол, сол, не, барлық, тағы басқа. Күрделі есімдік екі сөздің бірігуінен жасалады. Мысалы, әркім, ешбір, бірнеше, кейбіреу және тағы да басқалары. Төмендегі кестеге назар аударайық. Есімдіктер құрамына қарай дара және күрделі болып бөлінеді, ал жасалу жолына қарай негізгі және туынды болып бөлінеді. Дара есімдіктер бір сөзден жасалады. Мысалыға оған сен, ол, не, сол деген сөздер жатады. Ал күрделі есімдікке екі сөздің бірігу арқылы жасалған есімдіктер жатады. Оған ешбір, бірнеше, кейбір және тағы да басқа сөздер жатады. Енді жасалу жолына қарай екі түрге бөлінеді дедік, есімдікті. Негізгі есімдіктерге ол, сіз, бұл, қай деген және бұдан да басқа есімдіктер жатады. Ал туынды есімдіктерге әлде қалай, әркім, ешқандай, бұдан да басқа тағы да есімдіктер жатады. Есімдіктер жеті түрге бөлінетінін жаңа айтып өттік. Оның бірінші түрі жіктеу есімдігі. Белгілі бір заттық ұғыммен байланысты қолданылатын есімдіктің түрі жіктеу есімдігі деп аталады. Жіктеу есімдігі үш жақта қолданылады. Сөйлеуші адамды білдіретін сөз бірінші жақ болады. Оған мен, біз, біздер деген сөздер жатады. Тыңдаушы адамды білдіретін сөз екінші жақ болады. Оған сен, сендер, сіз, сіздер деген сөздер жатады. Бөгде адамдарды не бөгде бір затты білдіретін сөз үшінші жақ болады. Оған ол, олар деген сөздер жатады. Жіктеу есімдігі жекеше түрде де, көпше түрде де қолданылады. Мысалы, жекеше түрде бірінші жақта мен деп айтсақ, көпше түрде біз, біздер деп айтамыз. Ал екінші жақ бойынша жекеше түрде сен, сіз деп айтамыз. Ал көпше түрде сендер, сіздер деп айтамыз. Ал үшінші жақ бойынша жекеше түрде ол деп айтсақ, көпше түрде көп адам болса, олар деп айтамыз. Жіктеу есімдігіне жіктік жалғау қосымшаларын жалғауға болады. Бұлардың жіктелуінің ерекшелігі бар. Жіктеу есімдігі қай жақта тұрса, сол жақтың ғана жіктік жалғау қосымшасы жалғанады. Мысалы, мен ән айттым. Келесі, сен ән айттың. Мен дегенде м қосымшасы жалғанады, ал сен дегенде ың қосымшасы жалғанады. Әрі қарай жалғастырамыз. Төртінші тапсырмада төмендегі есімдіктерді құрамына және жасалу жолына қарай талда дейді. Бізде мынадай есімдіктер берілген. Мен, біз, сол, қандай, әрқашан, әлде біреу, қайсы біреу, кейбір деген есімдіктер берілген. Енді бұл есімдіктерді құрамына және жасалу жолына қарай талдауымыз қажет. Мен, біз, сол, қандай деген есімдіктер құрамына қарай дара есімдіктер болып табылады. Ал жасалу жолына қарай негізгі есімдіктерге жатады. Ал әрқашан, әлде біреу, қайсы біреу, кейбір деген есімдіктер күрделі есімдіктерге жатады. Ал жасалу жолына қарай олар туынды есімдіктерге жатады. Әрі қарай жалғастырамыз. Бесінші тапсырмада жіктеу есімдігінің септелу үлгісімен таныс. Қысқаша ереже құрастырып жаз. Септіктер атау, ілік, барыс, табыс, жатыс, шығыс және көмектес деген септіктер бар. Мен деген есімдіктің септелу жолы. Атау септігі мен, ілік септігі кімнің, менің, барыс септігі кімге, маған, табыс септігі кімді, мені, жатыс септігі кімде, менде, шығыс септігі кімнен, менен, көмектес септігі кіммен, мені, мен. Дәл сондай сен, сіз, ол есімдіктерін осы септіктер арқылы септеуге болады. Мен, сен, сіз, ол есімдіктері септелу кезінде н, л дыбыстары түсіп қалады. Яғни бұл атау септігінен басқа септіктерге қатысты. Ілік септігі кезінде мен деген сөздегі н дыбысы түсіп қалып, оның орнына ның қосымшасы жалғанады. Ал барыс септігінде маған деп өзгереді. Табыс септігінде мен дегенде н дыбысы түсіп қалып, н қосымшасы жалғанады. Дәл сондай осылай өзгеріп түрленіп отырады. Енді ережені құрастыратын болсақ, бірінші, атау септігінен басқа барлық септіктің өзіне тән жалғауы болады. Екінші, септеген кезде н, л дыбысы ілік, табыс, жатыс, шығыс, көмектес септіктерінде түсіп қалады. Үшінші ереже, септеген кезде барыс септігінде ған қосымшасы
пайда болады. Мінекей осындай қысқаша ереже құрастыруға болады. Әрі қарай жалғастырамыз. 6-шы тапсырма. Диаграмманы пайдалана отырып мәтінді оқы. Су адамзат баласының өмірі мен экожүйені сақтаудағы негізгі табиғи компонент. Су қоры тапшы өңірлердің экономикасы құлдырайтыны белгілі. Ал еліміздің жалпы су ресурстарына, Қазақстанның әлеуметтік-экономикалық дамуына қолданыстағы су қорлары ықпал етеді. Қазақстан қазіргі кезде су қорының тапшылығы аса байқала қоймаған елдер қатарына жатады. Әйтсе де Арал, Сырдария және Нұра Сарысу су шаруашылық алаптарындағы жағдай басқаша. Еліміздің қалпына қайта келетін су қоры жылына орташа есеппен 100,5 текше километрді құрайды. Соның тек 56,5 текше километрі ғана республика аумағында қалыптасады. Қалған 44 текше километрі шекаралас мемлекеттерден келетін су қоры. Мысалы, Қытай Халық Республикасынан 18,9 текше километр, Өзбекстан Республикасынан 14,6 текше километр, Қырғыз Республикасынан 3 текше километр, Ресей Федерациясынан 7,5 текше километр келеді. Сондықтан Қазақстан көрші елдердің трансшекаралық өзендерінен келетін ағын суға өте тәуелді. Табиғатты қорғау мақсатында өзендер мен көлдердің экологиялық ағынды экожүйелерін қорғау үшін жалпы 100,5 текше километр су қоры қалыптасу қажет болса, бізге әр жыл сайын 38,6 текше километр қажет. Арналар мен өзендерде қажетті инфрақұрылымның жоқтығынан булану, сүзгілеу және Қытай, Ресей сияқты шекаралас мемлекеттерден судың міндетті түрде келіп түсуі тиіс көлемінің жеткіліксіздігінен жылына 29 текше километр су жетпей отыр. Оның үстіне су қорының 12,8 текше километрі өзеннің ағын суының табиғи өзгергіштігі себебінен толықпай қалуда. Сонымен Қазақстан Республикасында қазіргі уақытта су қорының қолжетімді, тұрақты және сенімді көлемі жылына 23,2 текше километр құрайды. Бұл Қазақстандағы су ресурстарының өзекті мәселелері мақаласынан алынған мәтін болатын. Мінекей оқушылар, төменде берілген кестеде мәтінде оқылған барлық мәліметтер көрсетілген. Келесі 7-ші тапсырмада дұрыс жауабын анықта. Яғни оқыған мәтіннің ішінен дұрыс сәйкес келетін жауабын белгілеуіміз қажет. Бірінші, қайта қалпына келетін 100,5 текше километрді құрайтын су қоры, бұл өз еліміздің су қоры. Екінші, шекаралас мемлекеттерден келетін су қоры 44 текше километрді құрайды. Үшінші, елімізге су қорын көп мөлшерде беретін шетел ол Қытай. Төртінші, су қорының 12,8 текше километрі толықпайды, себебі өзен суының табиғи өзгергіштігінен. Бесінші, жылына 29 текше километр су жетпейді, өйткені судың булануынан. Алтыншы, елімізде 23,2 километр су қоры қол жетімді болып табылады. Мінекей оқыған мәтінімізден осындай дұрыс жауаптарды анықтадық. Келесі 8-ші тапсырмада мәтіндегі ақпаратты пайдалана отырып графиктік мәтін құрап жаз дейді. Бізде су қорының көздері текше километрмен берілгене, еліміздегі су қоры 100,5 текше километрді құрайды. Ал республикада ғана қалыптасатын су қоры 56,5 текше километр. Шекаралас мемлекеттерден келетін су қоры 44 текше километрді құрайды. Қытайдан келетін су қоры 18,9 текше километр, яғни басым бөлігін осы Қытайдан келеді су қоры. Өзбекстаннан келетін су қоры 14,6 текше километр, Ресейден келетін су қоры 7,5 текше километр, ал Қырғызстаннан келетін су қоры 3 текше километрді құрайды. Ал тапшы су қорлары, бұл еліміздегі жалпы су қоры 100,5 текше километрді құраса, еліміздегі экожүйені қорғауға жетіспейтін су қоры 38,6 текше метрді құрайды. Жалпы еліміздегі толықпайтын су қоры 29 текше километр, өзеннің ағын суының табиғи өзгергіштігінен толықпайтын су қоры 12,8 текше километрді құрайды. Мінекей мәтіндегі алынған барлық мәліметтерді осы графиктік мәтін арқылы толықтырып шықтық. Келесі 9-шы тапсырмада монологты оқып, мәтіннің қай стильде жазылғанын анықта. Тілдік ерекшелігін көрсет. Сен жүктеу есімдігінің септелуін порталасымен талда. Мәтінді оқып алайық.
Сенің дәмің де жоқ, түсің де жоқ. Сенің не екеніңді білмегендіктен сені суреттеп беру де мүмкін емес. Сенен тек ләззат аласың. Сен өмірге өте қажетсің. Сен өмірдің өзісің. Сенімен барлық әлемдегі тіршілік рахат күйге енеді. Оны біз 5 сезім мүшемізбен де түсіндіріп бере алмаймыз. Сен бізге біз ұмытқан күш пен қасиетті бересің. Сенің қайырымдылығыңның арқасында жүректегі тартылып қалған бұлақтардың көзі қайта ашылады. Сен өмірдегі ең қымбат байлықсың. Авторы Сент-Экзюпери. Енді оқыған мәтініміз қай стильге жатады? Бұл мәтін көркем әдебиет стилінде жазылған. Бұлақтың көзі, ләззат алу, рахат күйге енеді тіркестері ауыспалы мағынада жұмсалып тұр. Сен жүктеу есімдігі әр сөйлемде түрліше септеле кездеседі. Мысалы, сенің ілік септігінде, сені табыс септігінде, сенен шығыс септігінде, сен атау септігінде. Енді төмендегі сұрақтарға назар аударайық. Монологтегі негізгі ой не туралы? Монологтегі негізгі ой су туралы, судың түр сипаты, оның тіршіліктегі қадірі туралы айтылған. Келесі сұрақ, монологте әңгімеге қанша адам қатысады? Ой нешінші жақта айтылған? Монологте әңгімеге бір адам ғана қатысады, яғни сөйлеуші өз ойын бірнеше көп адамдарға арнап айтатын ауызша сөйлеу әрекеті. Монологтегі ой екінші жақта айтылған, себебі сен, сенің, сенімен, сенен деген екінші жақтағы жүктеу есімдіктері қолданылып тұр. Келесі сұрақ, өмір сүру үшін аса маңызды емес нәрселерді тізіп жазып көр. Нәтижесі қандай? Неге солай болды? Өмір сүруге керек емес нәрселер, олар телефон көру, кино, фильмдер көру. Олар уақытты босқа кетіреді. Сол себепті олар өмір сүруге аса маңызды емес нәрселерге жатады. Мына ойды жалғастырып жаз. Мен үшін ең қымбат байлық. Өйткені. Мен үшін ең қымбат байлық ол ата-анам. Өйткені олар мені дүниеге әкелді, бағып-қағып өсірді, жағдайымызды жасап жатыр. Сондықтан мен үшін ең қымбат байлық болып есептеледі. Келесі, ал монолог авторы қандай байлық туралы айтып тұр? Монолог авторы адам өміріне аса қажетті су жайлы айтып тұр. Яғни адамның тіршілік ету үшін ең құнды байлықтардың бірі. Келесі сұрақ, автордың сен өмірге өте қажетсің, сен өмірдің өзісің деген тұжырымдармен келісесің бе? Пікіріңді мәтіндегі ақпараттарды қолдана отырып дәлелде. Иә, ол тұжырыммен келісемін, себебі су болмаса бір күнде тіршілік ете алмас едік. Шөлдеп келіп су ішкен кезде рахаттанасың, шөлің қанады. Сондықтан су ең қымбат байлық. Келесі 10-шы тапсырмада суреттер берілген. Суреттерге қарап, жүктеу есімдіктерін қолдана отырып сөйлем құра. Бізде бірінші суретте су ішіп жатқан ит берілген, ал екінші суретте балықтар берілген. Үшінші суретте теңіз жиегіндегі, яғни судың жиегіндегі бала берілген, шомылып жатқан адамдар. Ол жақта қайық жүзіп жүр, сонымен қатар шағалалар ұшып жүр. Осы бойынша біз жүктеу есімдіктерін қолдана отырып мынадай сөйлем құрап жазамыз. Бірінші сурет бойынша, менің итім Ақтөс ыдыстан су ішіп тұр. Мен оған суын күнделікті құйып тұрамын. Бұл жерде жүктеу есімдігі менің, мен, оған деген сөздер. Екінші сурет бойынша, маған су астындағы балықтардың тіршілігі туралы оқу және кино көру қатты ұнайды. Онда балықтың көптеген түрлері мекендейді. Бұл жердегі жүктеу есімдіктері маған және онда деген жүктеу есімдіктері. Үшінші сурет бойынша, Асқар судың жиегінде бинокльмен қарап тұр, ал оның әпкесі мен інісі судан шығып келе жатыр. Бұл жердегі жүктеу есімдігі оның деген сөз. Мінекей, оқушылар осыған ұқсас өздерінде құрастырсаңдар болады. Келесі 11-ші тапсырма. Сөйлемдердегі есімдіктердің қай сөз табымен байланысып тұрғанын анықта. Кестені үлгі бойынша толтыр. Жүніс 8 жаста еді. Ол оқып та, жаза да білмеуші еді. Міржақып Дулатұлы. Түндегі бір даурыққан хабар екен ғой, естісең сол. Жүсіпбек Аймауытұлы. Кіммен күрес деп отырсыңдар? Шәкіманмен. Авторы Жүсіпбек Аймауытұлы. Бір шалдың 4 ұлы болыпты. Бірде шал сол ұлдарын жинапты. Ертегі. Кімді айтса сол келер. Мәтел. Ұйықтап жатқан жүректі ән оятар, оның тәтті оралған мәні оятар. Абай Құнанбаев. Ал енді оқушылар кестеге назар аударайық. Бізде үлгі ретінде бірінші жүніс деген сөз берілген. Бұл есім сөз. Ол зат есімнен жасалған. Есімдік ол.
Дәлелдемесі ол жүктеу есімдігі сөйлемде жүніс деген деректі зат есіммен мағыналық байланыста тұр. Енді бірінші сөйлемге назар аударайық. Жүніс 8 жаста еді. Ол оқып та жаза да білмеуші еді. Яғни жүніс деген бұл сөзде зат есім, ал ол оқып та деген сөздегі ол осы жүніс туралы айтылып тұр. Демек, ол жүктеу есімдігіне жатады. Сөйлемде жүніс деген деректі зат есіммен мағыналық байланыста тұр. Яғни жүніс деп қайтадан қайталамау үшін оның орнына ол деген жүктеу есімдігін қолданылып тұр. Келесі, түндегі бір даурыққан хабар екен ғой. Естісең сол. Бұл жерде хабар деген зат есім, есім сөз. Ал естісең сол дегендегі сол деген осы хабар сөзімен байланыста тұр. Оның дәлелдемесі сол сілтеу есімдігі сөйлемде хабар деген дерексіз зат есіммен мағыналық байланыста тұр. Келесі сөйлем. Кіммен күрес деп отырсыңдар? Шәкіманмен. Демек, есім сөз бұл жерде шәкіманмен зат есімге тұр, ал есімдік кіммен. Кіммен күрес деп отырсыңдар дегендегі кіммен деген сөз. Кіммен сұрау есімдігі сөйлемде шәкіманмен деген деректі зат есіммен мағыналық байланыста тұр. Келесі сөйлем. Бір шалдың 4 ұлы болыпты. Бірде шал сол ұлдарын жинапты. Бұл жердегі есім сөз ұлдарын, зат есімді білдіреді. Ал шал сол ұлдарын дегендегі сол деген есімдік. Сол сілтеу есімдігі сөйлемде ұлдарын деген деректі зат есіммен мағыналық байланыста тұр. Келесі сөйлем. Кімді айтса сол келер. Мәтел. Кімді деген есімдік, сол келер дегендегі сол есімдік. Сол сілтеу есімдігі сөйлемде кімді деген сұрау есімдігімен мағыналық байланыста тұр. Енді ең соңғы сөйлем. Ұйықтап жатқан жүректі ән оятар, оның тәтті оралған мәні оятар. Бұл жердегі есім сөз ән, бұл зат есімнен жасалып тұр, ал есімдік оның тәтті оралған мәні оятар. Яғни оның деген есімдік, оның жүктеу есімдігі сөйлемде ән дерексіз зат есіммен мағыналық байланыста тұр. Мінекей оқушылар сөйлемдердегі есімдіктердің қай сөз табымен байланысып тұрғанын анықтадық, яғни үлгіге сәйкес барлығын дәлелдеп шықтық. Келесі 12-ші тапсырмада өз ойыңды қорытындыла дейді. Бізде кесте берілген, бұрыннан білемін, менің ойлағаныма қайшы керағар, мен үшін жаңа ақпарат, келісе алмаймын, білгім келеді. Осы бойынша біз өз ойымызды қорытындылап жазуымыз қажет. Бұрыннан білемін дейінде, бұл сабақ маған өте пайдалы болды. Су тіршілік көзі екенін бұрыннан білемін. Ал екінші ой бойынша, менің ойлағаныма қайшы керағар. Ал Қазақстанда су қоры тапшы екені менің ойыма қайшы болды. Мен үшін жаңа ақпарат болған, ол біздің еліміз Қытай, Ресей, Өзбекстаннан су алатынымыз мен үшін жаңа ақпарат болды. Келесі, келесе алмаймын, білгім келеді. Жүктеу есімдігімен таныстым және алдағы уақытта оны сөйлемде қолдану жайлы бұдан да көп ақпараттар білгім келеді. Оқушылар, бүгінгі осымен сабағымыз аяқталды. Егер де сабақ ұнаған болса, каналға міндетті түрде тіркеліп, лайк басуды ұмытпаңдар.